Тасқында Зеренді ауданының 5 елді мекенін, Целиноград ауданының 27 ауылын су басу қаупы бар. Осы күндері аудан басшылығы мен жауапты мамандар төтенше жағдайдың алдын алу үшін тиісті шаралар жүргізіп жатыр. Көктемгі су тасқының алдын алуға қатысты іс шаралар жоспары бекітіліп, оны апатсыз өткізу жөніндегі штабтар құрылған. Бұл мақсаттарға бюджеттен қомақты қаражат та бөлінді. Әріптесім Фариза Асылбекова баяндайды. Көктемгі су тасқынның алдын алу шараларына Зеренді ауданы бойынша 22 миллион теңгеден астам қаражат бөлінді. Оған қажетті мөлшерде жанар жағармай мен инертті материалдар сатып алынып, қауіпті аймақтарға бөгеттер орнатылған. 22 мектепте төтенше жағдай кезінде адамдарды орналастыруға арналған эвакуациялық пункт құрылды. Еріген қар суының деңгейі көтерілген жағдайда Алексеевка ауылының шетінде орналасқан 5 үйді су басу қаупі бар. Қылшақты өзеннің су деңгейі көтерілсе, Ивановка ауылындағы үйлерді су басу қаупі бар. Троиск ауылындағы шеткі үйлерінің су басу қаупі бар. Яғни 6 объект. Енді 6 үйдейміз ғой. Айдабол ауылы бойынша еріген қар суының деңгейі көтерілген жағдайда бөгетке іргелес жатқан үйлерді су басу қаупі бар. Яғни 8 үй. Енді қаражат бөлінді. Жылдан жылға келіп жатқан су тасқыны ғой. Бұрынғы жылдарда бір қателіктер болса, соның барлығы еске іске алынып, яғни былтыр 14 миллион берілсе, осы жылы 22 миллион ақша бөлінді. Сол себептен жұмыс атқарылып жатыр. Көктемгі су тасқыны Ерементау ауданында айналып өтпейді. Бұл аудандағылар да тасқынға сақадай саймыз деп отыр. Төтенше жағдай кезінде далада қалған тұрғындарды тамақтандыру пункттері мен келісім шарттар жасалып, азық-түлік, дәрі-дәрмек қоры сатып алынған. Бүгінгі күнге дейін аудан аумағынан 13200 текше метр қар шығарылған. У нас имеется на территории. Еремента ауданының аумағында 4 гидротехникалық құрылғы бар. Олар Селетті су қоймасы, Шымбұлақ, Үленті және Баймен бөгеттері. 2023 жылы Есіл бассейн инспекциясы жүргізген тексеріс нәтижесінде Баймен бөгетінің жағдайы қанағаттарлықсыз деп танылды. Сол жылдың жазында бөгет жоталарын нығайту жұмыстары жүргізілді. Осы жылдың ақпан айында тағы да тексеріс жұмыстары жүргізіліп, тиісті акт толтырылды. Бөгеттің жағдайы біздің назарымызда. Ауданда арық жүйелерін тазарту жұмыстары да жүріп жатыр. Ал Целиноград ауданының 27 елді мекенін су басу қаупы бар. Аудандық бюджетте төтенше жағдайлардың алдын алуға 37 миллион, шұғыл шығындарға 100 миллион теңге мөлшерінде резерв көзделген. 2015 жылдан бері ауданымыздың бірде-бір ауылы суға кетпеді деген Серік Оспанов биылда көктемгі су тасқынынан аман қалатындарына сенімді. Бірақ апат айтып келмейді, сондықтан төтенше жағдайға мейлінше дайын болған абзал. Брифингке қатысқан үш аудан әкімінің орынбасарлары бір ауыздан су тасқынына дайын екендерін айтты. Қажетті қаражатта толық мөлшерде бөлінген. Фариза Асылбекова, Жүсін Өмірзақ, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.